Елімізде жабайы қызғалдақтардың саны күрт азайып кетті. Сала қызметкерлерінің айтуынша, мұның бірнеше себебі бар. Ең бастысы, өсімдікке күтім жасайтын мамандар тапшы. Әрі заманауи техника аз. Мұндай аймақтардың қатарында Қорғалжын мемлекеттік табиғат қоры да бар. Толығырақ тілші тарқатады. Қорғалжын десек, есімізге еріксіз Ащыкөл, Тұщыкөлдің арасы бір деп шырқалатын атақты Дударай әні түседі. Себебі бұл өлкеде ірілі ұсақты 80-нен астам көл бар екен. Осы табиғаттың берген байлығын қорғау мақсатында Қорғалжын қорығы 1968 жылы құрылды. Бүгінде мұнда 70-тен астам маман еңбек етеді. Олардың басты мақсаты сирек құстар мен жан-жануарлардың санын көбейтуге жағдай жасау. Осы күнде 350-ден астам құстың түрі бар қорықта. Сүтқоректілердің 43 түрі анықталған, және мысалы өсімдіктерді алатын болсақ, олар 400-ден астам өсімдіктердің түрі бар. Ал мынау қорықта мысалы қоқиғазын азайып жатқан деген ол әлгіде ондай бақыланбайды. Орташа мысалы есептен алғаны 25 мыңнан 30 мыңға дейін ол қалыпты жағдай болып саналады. Кейінгі мысалы 15 жылда бұлардың сандары осы орташа сол қалыпты болып тұр. Деректерге жүгінсек, елімізге раушан гүлдері Эквадордан, қызғалдақ Голландиядан, орхидея Таиландтан тасымалданады. Дегенмен осыдан 400 жыл бұрын қызғалдақ Голландия еліне орталық Азиядан жеткізілгендігін баршамыз біле бермейміз. Сондықтан қызғалдақтың отаны қазақ елі болуы да ғажап емес дейді мамандар. Ал Қорғалжын қорығында бұл гүлдің шренк, иілген және екі түсті қызғалдақ деген 3 түрі өседі. Олардың барлығы қызыл кітапқа енгізілген. Мамандар бұл гүлдер жыл сайын азайып барады дейді. Міне 500 гектардың үстінде қарап жүрген адамдар, инспекторлар 30 ақысы. Енді олар көбейту керек. Істеп жүрген осында адамдардың енді көбі үлкен кісілер, жастар жоқ. Өйткені мамандығы енді жалақысы аз, табиғат қорғайтын біздің жұмысымызға көбірек ақша керек. Өйткені жеріміз көп Қазақстанда. Проблемамыз көп, оны шешу керек. Біз бүгін шешпесек, ертең біздің балаларымыз енді осындай табиғатты көре алмайды. Мамандардың айтуынша, осындай табиғи ошақтарды зерделеп мүмкіндігінше қолдау керек. Нәтижесінде мұндай жерлерді шетелдіктер қызға тамашалайтын орындарға айналдыруға әбден болады. Айнұр Ақылбайқызы, Бақтияр Ырза, Ақмола облысы.